Сен білесің ба, кризистен өту үшін сен арнайы 5 сабақты өту керексің, түсіндің ба? О, қарындасымен бірмен танысуға бола ма? Ей, қыздармен танысу ол 5-ші сабақ, мақұл, танысып көрші. О, қарындас, ол жерде тұра береміз бе? Сәл шетке барып былай енді махаббат, бұрышқа, тахабат дегенде енді пять оборотқа барып қалай өзі былай. Сен білесің бе, мен қаяқтан келген? XXX, мен Шымкенттенмін. Зема? Иә, мен Шымкенттенмін. Ей, атын сұрасай! А, сұрау керек па? Осылай ма? Ей, айналайын, шымкентский вариантпен. Атың кім? Жазира! О, алтын тіс! Менікі. Мен мына кризистен шаршадым. Мен жылы жаққа ұшып кетуім керек. Жоқ, мүмкін емес. Ей, сен қайтып ұшасың? Сен ұшамайсың ғой. Ей, Амантай қажы! Жоқ, мен Амантай қажы едім. Шу қаласына барғаннан кейін Амантай ұшқышпын, пилотпын, летчикпін. Ей, сенесің ба, анам мына бумбулятор шекті таяғын алдырып кетті. Ой, мен мына шектім ба? Ой, мен де көрейінші, таяқ, ойбай, бумбулятор. Дәл осы уақытта КВН-де. Сонымен бүгінгі әуендік тапсырмада ұтқан Шымкент, Шымқала. Шымкент? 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 Ойбай! Шымкент, Шымкент. Сонымен Шымкенттің дәстүрі бойынша ұтылған команда ұтқан команданы хан тағында алып кетеді. Көтер, Мадияр, көтер, көтер, Мадияр, көтер. Ай, Тараздың жігіттері, өнер қырандарына көмектесіңдерші. Ануар, Ануар, ұста, Ануар, Ануар, құлайсың қазір. А, құлайсың. Есаға, бүгінгі ойын керемет болды. Базар жоқ. Төмә, Астанадағы қыстағы маусым ашар. Бұдан да керемет болады. Ол кезде міне мынандай қар жауады.